Жанғали Мелдебайұлы, флеболог мамандығы дегендерді бұрын біз неге естімегенбіз? Флеболог мамандығы дегеніміз бұл қазір сосудистік хирургияның ішінен бөлініп шығып жатқан арнайы варикозды көктамыр ауруларын емдейтін жаңадан шығып жатқан маман. Сондықтан бұрыннан бері аяқтағы варикозды жалпы хирург, одан келе қантамыр хирург дәрігерлер емдеп келді. Қазір жаңадан шығып жатқан сосудистік хирургияның тармағы бар, флебология деп айтамыз. Соның флебологиямен айналысатын дәрігерді флеболог дәрігер деп айтамыз. Флеболог дәрігердің маманы осы аяқтағы көк тамырлар, жалпы тек көк тамырларды емдеу. Сондықтан бұл жаңадан шыққан маман болғандықтан оны соңғы 5 жылдықта ма? Иә. Соңғы 5 жылдық деп айтуға болады. Енді Жанбек Қанатұлы, сізге де варикоз дегеніміз не? Жалпы қарапайым тілмен түсіндіріп бересіз бе? Енді варикозды ауру дегеніміз ол жаңағы беткей тамырлардың сыртқа шығуы аяғымыздағы, екі аяғымыздағы. Бұл енді варикоздың себептері өте көп. Ең біріншіден ол жаңағы ата-анасында, аға іні бауырларында болғандықтан наследственность предрасположенность дейді. Көбіне тұқым қуалаушылық ауру болып саналады. Және де екіншіден жаңағы ауыр жұмыстан нагрузка дейді. Мысалға дәрігерлер, поварлар дейді, аспазшылар, мұғалімдер, осы кісілерде, жүргізушілерде өте көп кездеседі. Аяқтан тік тұрады ғой? Аяқтан себебі тік тұрады. Немесе бір қалыпта отырғаннан 8 сағат, немесе одан да көп уақыттан. Оның алдын алу жолдары қалай біледі варикоз екенін? Адамда өзінің варикоз бар екенін білу өте қиын. Варикоз деген оған біз көзге көрінген көк тамыр ғана деп ұғамыз. Ол олай емес. Кейде болып жатады, адамның аяғы қышиды, түсініксіз қышу. Аяқты зуд деп айтамыз орысша, қазақша айтқанда қышыну сезімдері, ол да варикоздың себебі болуы мүмкін. Аяғдағы ісіну. Адам аяғы ісінеді. Әсіресе жұмыс күні біткеннен кейін кешкісін аяғының белгісіз жағдаймен ісінуі, ауырсынуы, жаңағы аяқта распирающий боль деп айтамыз орысша, қазақша керіп ауырсыну деп айтамыз ғой. Керіп ауырсыну, осының бәрі варикоздың белгісін болуы мүмкін. Ол үшін варикозды аяқта қандай да бір дискомфорт, жағымсыз сезімдер болса, ауырсыну белгілері болып жатса, міндетті түрде осы жаңадан өзіңіз айтып кеткендей пайда болған флеболог дәрігеріне келіп, ультрадыбыстық зерттеу арқылы, тек ультрадыбыстық зерттеу арқылы аяқта варикоздың бар жоғын білуге болады. Оның диагностикасы өте оңай қазіргі таңда, тек ультрадыбыстық зерттеу арқылы көре аламыз. Сондықтан аяқта бір дискомфорт болып жатса, қышып жатса, барлық дәрігерлерге барып болмаса, тек дерматолог дәрігерге ғана барып майзын алып, сонымен ғана шектеліп қалудың қажеті жоқ. Келіп қаралса болады. Ол жерде бар жоғын айтып бере аламыз. Кейде біз тері ауру деп қабылдап, содан кейін соған ем-дом қабылдаймыз ғой. Иә, дұрыс айтасыз. Ол варикозда болуы мүмкін екен ғой, иә? Дұрыс айтасыз. Ондай көп. Қазіргі таңда өте көп. Жаңағы аяғында трофикалық жаралар шығып жатады. Кішкене терісі қоңырланып, қарайып жатады. Ол адамдар тек дерматологқа барады, жаңағы бак пассивін тапсырады, неше түрлі майыздар алады жылдар бойы. Сосын майызын ауыстырып жатады. Кейбір адамдар жаңағы менің ішкі ағзама шлак жиналып қапты, соны тазартсам аяғым жақсарады екен деген ойлар пайда болады. Соның бәрін жасап шығады. Бірақ өкінішке орай ең соңында бізге келіп жатады уже асқынған кезде. Сондықтан аяқта айтып өткендей ісіну, қышыну сезім пайда болса, аяқта ауырсыну сезім пайда болып жатса, тартылу деп айтамыз. Сіңірім тартылып қалды деп қазақта айтады, орысша судорога деп айтамыз біздің тілмен, медицина тілмен. Судорога болып жатса, міндетті түрде келетін болса, ультрадыбыстық зерттеу арқылы оның ол жерде бар ма жоқ па екенін бірден айтып бере аламыз оның. Және емдеу тактикасын. Көп жағдайда қандай емдеу жолдары болады? Сіздерді операциямен емдейсіздер ме? Варикоздың өзінің сатысына байланысты. Варикоздың өзінің сатысына байланысты, өзінің 6 сатысы бар. Соның бастапқы сатыларында жаңағы терілерде ұсақ, былайша айтқанда звездочка, жұлдызшалар деп айтып жатамыз. Терілерде жаңағы ұсақ ретикулярлы деп айтып жатамыз ғой. Терде кішкене ғана көрінетін қызыл көк тамырлар болып жатса, оны склеротерапия деп айтамыз, уколдармен емдеуге болады. Егер венаның клапандары жағдайы істеп тұрса, клапандары бәрі состоятельный болса, онда консервативті емдер тағайындаймыз. Чулки, компрессионный чулки деп айтамыз, шұлықтар компрессиялық. Солар тағайындау арқылы ары қарай асқындыруға болады. Ал егер варикоздың асқынған сатысы болып, аяғы ісіп, клапандар жұмыс істемейді, бір-біріне жете алмайды, аяқта қан айналымы бұзылған болса, ол кезде біз қазір лазерлік ем жасап жатырмыз. Лазерлік ем дегеніміз ол
ешқандай наркозсыз, жалпы наркоз берілмейді ол жерде, аяқ кесілмейді, еш жер тілінбейді, еш жер тігілмейді. Бір ғана прокол деп айтамыз, бір ғана тесік арқылы осы жұмыс істемейтін тамырларды ішінен емдеп шығуға болады. Ол дегеніміз бір жарты сағат, бір сағаттың ішінде жасалатын операция. Және Қанат шекеміз осы операцияны қолға алғанымызға уже 3-ші жыл болып жатыр. Оған дейін де жасағанбыз, енді ашық операциялар, енді осы именно осы варикозды ауруларды лазерлік еміне жасап жатқанымызға көбінен 3 жыл болды. Соны жасап жатырмыз. Жәнібек Қанатұлы, статистика бойынша көбіне әйел адамдарда ма, болмаса ер азаматтарда, болмаса балаларда да кездеседі деген қазір сондай да статистикада белгілер бар. Статистика бойынша көбіне ер мен әйел адам салыстырып кететін болса, көбіне әйел адамдарда көп кездеседі. Мысалға, егер бізге 10% келетін болса, сол 10%-ның ішіндегі 8 адам әйел адамда кездеседі. 2-і ер адамдарда кездеседі. Не себепті? Себебі әйел адамдар көбіне мынау ауыр жұмыс дейміз, екіншіден босану әйел адамдардың көбіне жүктіліктен кейін көбіне шыға бастайды. Оның себебі көбіне біздің енді қазақтарды алатын болсақ, көбіне аралары өте жақын болады балалардың. 1-1,5 жыл көтере береді. Өздеріне қарамайды, мысалға. Әйел адам, күтінбейді әйел адам, қаралмайды. Ал уже 5-6 баладан кейін уже ол қатты выраженный болады да, көбіне тромбоз болып қалуы мүмкін әйелдерде, қан ұю себебінен көп кездеседі. Мысалға, жүкті әйелдерде және босанғаннан кейін көбіне кездесетін. Оның салдары неге апаруы мүмкін? Тромбоз болған жағдайда? Тромбоз жағдайда, мысалға, егер ол уақытылы келмейтін болса, жаңағы айтады ғой, адам тромбтан қайтыс болып деп, қан ұйылған жаңағы тромб жүрек пен өкпеге ұшып кетуі мүмкін. Тромбоэмболия легочной артерия дейді. Сол себепті менің кеңесім және біздің кеңесіміз ең біріншіден кімде варикоз бар, дәрігерге хабарлау керек, флеболог дәрігерлерге. Және де ол өзінің варикоз екенін білмесе де, жыл сайын өзі тексеріп тұру керек те шығар, кез келген адам. Әрине, қазір жасқа байланысты барлық емханада скрининг деп айтамыз ғой, скрининг бар. Міндетті түрде әр жасқа байланысты өзінің скринингін өтіп отыратын болса, 40 жастан кейін жаңағы аяқтың қан тамырларының ультрадыбыстық зерттеуі деп айтамыз ғой, УЗИ. Соған жіберіп отырады, солардың бәрін өтіп отыратын болса, қандай да бір қауіп деп айтамыз, риск бар болатын болса, оны міндетті түрде әр жыл сайын тексеріліп отырады. Ал бәрі дұрыс болатын болса, онда өзінің жасына байланысты кезекті скринингмен өтіп отырады. Сондай қазіргі емханаларда көп жобалар бар, просто адамдар уақытында келмейді, қаралмайды. Сондықтан тек асынған сатысында ғана біз оларды көріп жатамыз, өкінішке орай. Алдын алуға болады. Алдын алуға әрине болады. Тромбоз ауруына шалдығып бақилық болып жатқан жандарда көбейіп бара жатыр қазір. Әсіресе ер азаматтар арасында сол ауру көп. Ол неге байланысты? Өте актуальды сұрақ мынау дегеніңіз. Бұл деген қазіргі таңда өте жиі кездесіп жатқан, қоғамды өте жиі естіп жатқан жағдайлардың бірі. Жаңағы аяқтың көк тамырларында клапандық жүйе бар. Клапандық жүйе дегеніміз қалай? Осылай екі клапан қанды бір уақытта өткізіп, былай қарай жабылып, ары қарай төмен қарай қанның өтпеуіне қамтамасыз ету керек. Варикозды аурулар кезінде әсіресе мынау аяқтың көк тамырларының ішіне пайда болған тромб тікелей жүрек немесе өкпе артериясына бара алады. Тікелей сонда барады. Ол дегеніміз әрине 100% қайғылы жағдаймен бітеді. Ол дегеніміз адам аяқ асты бақилық болып қайтыс болып кете жатады. Ондай жағдайлар өте көп. Олардың бірі жаңағы варикоз бар ауруларға ешқандай жаңағы ыстық нәрсе болмайды. Аяғын ыстық суға салуға болмайды, аяғын булауға болмайды, баняға барып ыстыққа отыруға болмайды. Осыларды сақтамайды, өйткені ол қаралмаған, тексерілмеген. Және де аяғында варикоз бола тұра жүре береді. Өйткені аяғында тромбоз болған адам сезбей қалады. Венаның ішіндегі тромбоздың бір жаман жері артериядағы сияқты емес, ол жерде қатты ауырсыну болмайды. Аяқ тек ісінуі мүмкін, аяқ ауырсыну мүмкін, сонымен жүре береді. Ал ол тромб ұшып кетіп, өкпе немесе жүрек артериясына бітеліп қалып, адам бақилық болған кезде ғана патологоанатомиялық зерттеу кезінде бірақ анықтап жатады. Сондықтан оны асқындырмай алдын алуға болады. Варикоз болса, аяқ ауырсынса, міндетті түрде келіп қаралатын болса, оған сондай қауіп бар ма, жоқ па, соны көре аламыз. Балаларда да жиі кездесе ме бұл ауру? Бұл ауру балаларда да кездеседі. Көбіне балаларда не себепті? Ол жаңағы тума пайда болуы мүмкін. Жаңағы анатомиялық сатысына физиологиялық баланың
екіншіден жаңағы әке шешесінде наследственность предрасположенность деп тұқым қуалаушылық сол болуы мүмкін балаларда. Енді мысалы сүлікпен де кезінде емдетіп жататын, соның жолдары дұрыс па негізі? Қазіргі таңда адамдар өзі дәрігерден басқасын бәріне сенеді ғой. Сол өте қате ұғым. Сүлікпен, хиджамамен, болмаса да басқа да жолдармен халық өзінің білген емін жасап жатады. Ол әсіресе осы варикоз кезінде өте қауіпті. Неге? Өйткені біз қабылдау бөлімшесіне бізге жиі аяғын көк тамыры тесіліп, қан тоқтамай жатыр деп жиі шақырады. Адам қан жоғалтып жатады, ағарып, қан қысымы төмен түсіп. Өйткені сүліктің тісінде табиғи гепарин болады. Гепарин дегеніміз қанның ұюына кері әсер ететін химиялық элемент. Сол сүлік тістеген кезде жаңағы қан ұйымайды, жаңағы өзінің қан қысымы жоғары көк тамырлар терінің астынан шығып кетейін деп тұрған көк тамырлар тістеген кезде, сол жерден қан атқылаған кезде адам өзі тоқтамай қалады оны. Сондай асқынулармен келіп жатады бізге. Сосын өзінің қан тамырлардың қабырғасы жоғарып, қан қысымы жоғарылап тұрған үстінен сүлік тістесе, ол жерде жаңағы қабыну процесін шақырады. Деформация деп айтып жатамыз. Аяққа жаңағы ауырсыну шақырып, варикозды одан сайын үдетіп жібереді. Одан сайын біз үшін қиындатып жібереді. Сондай жағдайлармен өкінішке орай өте бізге келіп жатады. Әрине ол дұрыс емес. Сүліктен кейін кейде болып жатады, шамалы жеңілдеу сезімі болып жатады адамдар. Ол неден? Өйткені ол жаңағы сүлік тістеген жерден өзінің тісіндегі гепарин организмге сіңген соң микроциркуляция деп айтамыз ғой. Кіші қан айналымы шамалы жеңілдеген соң аяғы бір жеңілдеп қалған сияқты, бір аяғы бір ауырған басылып қалған сияқты бір сезім пайда болады. Оның бәрі уақытша нәрсе. Осы сүліктің эффектісін дәрілер арқылы алуға болады. Ол үшін бізге қабылдауға келетін болса, кеңес алып келіп қаралатын болса, ол кезде айтамыз, негізі ол сүлікке, ол варикоз кезінде жаңағы хиджама, сүлікпен емдеу, жаңағы арамен емдеу дегендер шығып жатыр қазір. Солардың бәріне қарсымыз. Өте ол дұрыс емес оғым. Олай емдеуге болмайды варикоз ауруларын. Ал Қанат мырза, энергетикалық сусындар қан тамырға әсер етуі мүмкін бе? Қазір балалар көп әуес қой. Энергетикалық жаңағы сұйықтықтар, жаңағы әртүрлі нелер энергетиктер дейді ғой, ол өте балаларға да, үлкен кісілерге де өте әсерін тигізеді. Себебі организмдегі қанды, ол бізде қанды қоюлатып жібереді. Сол себептен жаңағы әртүрлі жаңағы жүрек талмасына дейді, судороги дейді, тағы да басқа нелерге алып келуі мүмкін. Қосамыз болса. Қазіргі таңда қазіргі жастарымыз әсіресе энергетикалық сусындарға, фастфудтарға өте құмар. Бұлардың барлығы организмге деген өте үлкен, былайша айтқанда өте үлкен деп айтуға болады. Проблема туғызып жатыр, қанды қоюлап жатыр, микроциркуляцияны нашарлатып жатыр, зат алмасын метаболизмді бұзып жатыр. Сондықтан қазір байқасаңыз, семіздік көп, жап-жас болып, 18-ге толмаған, дүп-думалақ болып домаланып жүрген ұл балдар көп, қыз балдар көп. Ол деген гормондардың өзгерісі, қан тамырлардың қысылуы пайда болады. Семіздік жүрекке, өкпеге көптеген нагрузка шақырады. Сол үшін ол жаңағы энергетикалық сусындарға, фастфудтарға түбегейлі қарсымыз. Мейлінше қолданбау керек оны, тыйым салу керек. Кез келген, мысалы, варикозбен ауыратын кісілер жаңа шұлықты киіп жүру міндет па, шарт па? Олардың бір белгілі бір мерзімдері бола ма? Бір ай кию керек, одан кейін тастау керек деген сияқты ма? Енді жаңа шұлық дейміз ғой, эластическая компрессия дейді, чулки дейді. Оны көбіне біз операциядан кейін бір айға назначение береміз, тағайындау жасаймыз. Сосын бір айдан кейін бізге келгеннен кейін біз ары қарай оны шештіреміз аяғын. Негізі қан тамырлар шодырайып жүрген әйелдер өздері дәрігердің кеңесісіз өздері киіп алса, оның да бір зияны бола ма? Болуы мүмкін. Негізі шұлықты дәрігердің тағайындауынан кейін ғана кию керек. Негізі жаңа Жәнібек Қанатовтың айтқан өте орынды, оған бір қосарым. Аяғында варикозы бар, аяғында ісіну бар адамдарға дәрігердің тағайындауынан кейін ғана пожизненно кет, өмірінің соңына дейін кет. Егер аяғын емдетпесе. Неге? Өйткені ол веналардың қалыңдап кеткен, қан айналымы бұзылған. Оны тек қана сырттан қысу арқылы ғана көмектесе аламыз да. Енді ондай адамдар егер аяғын емдетпейтін болса, өмірінің соңына дейін киіп өту керек болады. Бірақ әрине шұлыққа да қарсы көрсеткіштер бар.
қант диабетімен ауыратын адамдардың қан айналымы, артериялық қан айналымы бұзылып жатса, үлкен қария адамдардың атеросклероз болып артериялық қан қысымы бұзылып жатса, оларға қарсы көрсетілімдер бар. Оның да өзінің сатылары бар. Қысуына байланысты бірінші, екінші, үшінші деп 15 атмосферамен 21-36 атмосферамен аяқта қысым көрсету арқылы бөлінеді оларда. Сондықтан оны өздігінен мен аяғымда варикоз бар сияқты мен кие берейін деген дұрыс емес. Әрине оны бірінші келу керек, көру керек, біз тағайындаймыз. Өзіміздің арнайы тағайындаулар бар, сол жерден көрсетеміз. Осындай кию керек сізге деп. Ал негізі сіздің жаңа сұрағыңызға оралатын болсақ, варикоз бар адамдар егер аяғын емдетпеген болса, егер дәрігер тағайындаған болса, өмір бойына киіп өтеді негізі. Қандай фактордың әсерінен ұйып қалуы мүмкін? Қан бізде көбіне 9-шы фактор дейді, 11-шы фактор, 7-шы фактор көп әсерін беретін осы факторлар. Бірақ көбіне жаңағы айтып кеткендей, біздің жаңағы ең біріншіден тамақ жүйесін жинау дұрыс емес. Көбіне тамақтанбауының себебі ол бірінші жаңағы дайын жаңағы айтып кеткендей алдымыздағы фастфуд дейді, газированный нәрселер, алкоголь, осының барлығы жаңағы себептеріне алып келеді. Ең бірінші. Енді мысалы жүзу бар, жүру бар, қайсы көбіне бір пайдалы да? Варикоз ауруымен ауыратындар мысалы қатты нагрузка жасау керек емес деп жатсыздар ғой. Спорттың түріне қатысатын болады ғой, енді спортсмендер бар. Орынды сұрақ ол, өте орынды сұрақ. Негізгі спортқа бара алдында дәрігердің кеңесін алған дұрыс. Негізі аяғында варикозы, мысалы жаңа айтып жатырмыз ғой, көзге көрінбеген болуы мүмкін, бірақ аяғында варикоз болған болуы мүмкін деп. Сондай адамдарға, аяғында варикоз бар адамдарға аяққа нагрузка дейміз ғой, аяққа күш түсіріп, салмақ түсіруге болмайды, күш түсіруге болмайды, аяқтан көп тік тұруға болмайды, және де ауыр затты бір орыннан жоғарыға көтеруге болмайды. Өйткені аяқтағы варикозды одан сайын үдейтіп, жағдайын қиындатып аламыз. Ең дұрысы варикоз бар адамдарға жүзу, суда жүзу. Суда жүзе алмаймын, мен деген профессиональный жағындағы мен жүзуші емеспін деп айтады ғой. Ол қорқынышты емес. Судың өзінің сыртқы қысымының өзі аяққа оң әсерін тигізеді. Жүзу ол деген ең қауіпсіз, сонда спорттың ең оптимальды түрі. Және емдік жолы да бар ма? Иә. Жүзу арқылы емделу де мүмкін. Жүзу арқылы емделу де мүмкін. Емделгенде аяғында ауыр сынғандарын, ісінгендерін, варикоздың үлкейіп кеткен болса, шамалы тартылдыруына жағдай жасайды. Сосын жаңа адам аяғында, кез келген адамның аяғындағы варикоздар, қан тамырлары әртүрлі бола ма? Біріне бірі ұқсамай ма? Жаңағы адам организміндегі келетін болсақ, варикоздардың әр адамда ол әртүрлі болады. Мысалы айтып кеткендей, отпечаток пальца дейді ғой. Сол сияқты саусақтың іздері сияқты адам организмінде жаңағы көк тамырлардың орналасуы әр адамда әртүрлі анатомиялық тұрғыдан. Енді бұл Алланың берген сый шығар адамға, себебі бұл бір адам варикозы екінші адаммен бірдей келмейді. Әрбір адам ол индивид. Сол себептен біз операцияны алдым, барлық науқастарымызды жаңа УЗД дейді ғой, сол арқылы қарап, зерттеп, сосын операцияның таңдауын арғарай өзіміз таңдап аламыз. Әр адамға, мысалға, ол индивидуальный подход дейді ғой, сол себептен осындай нелер айырмашылықтар бар. Әр адамда әртүрлі, бірдей варикоз кездеспейді ешкімде. Жаңа енді статистика бойынша пайызға шаққанда әйелдерде көп деп жатырмыз ғой. Көбінде әйелдер бұл варикоз ауруды ауру деп санамаймыз. Не себептен? Әйел адам. Және ер азаматтары да соны бір құптай қоймайды. Дұрыс айтасыз. Әйел адам өзі шыдамды болады. Әйел адам ауырсынуға ер адам қарағанда әлдеқайда шыдамды болады. Біріншіден, екіншіден ата енесінен, күйеуінен асып өтіп, жаңа дәрігерге баруға ұялады әйел адамдар. Жаңа әйел адамдар аяғымда варикозым бар, өзімнің родной варикозым бұл бұрыннан бері бар. Тұқым қуалайды. Мен анамда да болған, мен осымен жүре беремін деген сияқты қате ұғымдар бар. Ал ер адамдарда енді жаңағыдай ер адам өзі Құдай сөйтіп жаратқан ауыр жұмыстар жасағанға, ол ер адам оның денсаулығы көтереді, организм көтереді. Әйел адамдарға өзінің шамасынан тыс ауыр заттар көтереді, жүктілігі бар. Жаңа әйел адамдар одан кейін бейім болады. Өзінің гормондардың, әйел адамдардың гормонына байланысты варикозға бейім болады кішкене.
Сондықтан ол әйел адамдарда ер адамдар қарағанда жиі кездеседі варикоздар. Және ер адамдар көп жағдайда негіз уақытында келеді бізге. Әйел адамдар қарағанда. Неге? Ауырсынуға шыдамайды олар. Аяғы ауырып ісіп бара жатыр ма, ойбай деп әйелін ертіп алады, болмаса өзі жүгіріп келетін, аяғы болмай жатыр, мен жүре алмай қалдым деген сияқты. Ал әйел адамдар шыдап жүре береді. Күйеуінің айтқанынан шыға алмайды кейде. Сол себептен асқындырып алады. Асқындырып, аяғы қарайып, прям жара болып, ірің ағып, сол кезде бірақ келетін әйелдер өте көп бізде. Ер азаматтар алып келетіндер бола ма, кездесе ма практикада? Инвестиция сала ма ер азаматтар? Сол аздау болып тұр негізі. Негізі ол әйеліміз өзі біздің аманат қой, ол негізі. Аманатқа қиянат жасауға болмайды. Егер жаңағыда аяғында варикозына шағымданып жатса, аяғының ауырсынуына шағымданып жатса, дәл осы кезде дәрігерге көрсетуге ұялатын жер емес ол негізі. Ер адамдарда кішкене қате ұғым бар. Аяғын апарып көрсетсем ұят нәрсе, ол әйелімнің аяғын қайтып көрсетемін бөтен еркекке деген сияқты. Ондай ұғымнан арылуымыз керек. Біз аяқта ауырсыну бар ма, аяғы ауырып жатыр ма, міндетті түрде апарып көрсету керек. Мен өзім ойымша, наоборот, ер адамы бірге ертіп барып көрсеткен дұрыс. Бізде кейде болып жатады, әйел адамдар келеді, бізге айтады. Мен күйеуіме айтып келдім, ол жақта әйел дәрігерлер екен деп айттым деп, өзі тығылып келіп жатады. Әрине жанына батты, аяғы ісіп бара жатыр, аяғы ауырып жүр. Сондықтан сөйтіп сондай бір қулыққа шығуға мәжбүр болады енді. Енді көбіне мойындау керек сияқты, басқа ұлт өкілдеріне қарағанда бізде қазақ қоғамындағы әйелдерде көбірек кездесетін ауру ма деп қаласың кейде. Осы қаншалықты шындыққа жанаса? Шын негізі, өте шын деп айтуға болады. Неге? Өйткені Жания Қаналович екеуміз былтыр Өзбекстан халықаралық флебология конференциясына бардық. Осыдан 3 жыл бұрын Москва қаласында орналасқан клиникаларға практика алмасуға бардық. Ол жерде біздің қазақ әйелдері сияқты аяғын асқындырып, асқын варикоз көрмедік. Жания Қаналович қанша біраз науқас көрдік? Біраз көрдік, бірақ аяғы асқынып, өзбек ұлтын айтасыз ба? Өзбек ұлтын болсын, орыс ұлтын болсын барып көрдік. Аяғын прям қарайып, варикоздың асқынған түрін көрмедік. Тек өзіміздің Қазақстанда ғана оларда кездеспейтін асқынуларды көріп жатамыз. Ол деген өзіміздің менталитетімізге де байланысты сияқты, менің ойымша. Енесі жібермейді, күйеуім жібермейді деген ұғымдар бар. Немқұрайлық бар. Немқұрайлық қарайды. Әйел адам денсаулығына шамалы немқұрайлық қарайды. Сонымен қатар әйел адамдар шамалы жүктілікті жоспарламайды. Құдайдың бергені деп жылдан жылға босануы да мүмкін. Ол да әйел адам организм өзінің восстановиться дейміз ғой, өз-өзіне келіп, қалпына келіп үлгере алмайды. Сол кезде жүктілік бірінен кейін бірі болған кезде көктамырлар кеңейіп, жатыр көктамыр варикоз бар қазір, сыртқы жыныс ернеулерінің көктамыр аурулары бар, аяқтардың көктамыр аурулары. Солардың барлығы асқынғаны өзіміздің қазақ әйелдеріне кездесіп жатады, өкінішке орай. Ұлтқа бөлінеді дейсіз бе? Ұлтқа бөлінеді, ол деген жаңағы кейбір қате ұғымдарымызға да байланысты шығар деп ойлаймын мен. Көп жағдайда, тромбтың алдын алу мүмкін бе? Әрине мүмкін. Тромбтың алдын алу мүмкін. Сол үшін біз алдын ала шақырамыз науқастарды. Мысалы, жүкті әйелдерді, варикозы бар жүкті әйелдерді, Жания Қаналович, міндетті түрде шақырамыз. Неге? Өйткені жүктілік басталған кезде 30-35 аптасында жүктіліктің міндетті түрде шақырамыз. Өйткені алдын ала жаңағы ультрадыбыстық арқылы, зерттеу арқылы тамырларын көреміз. Жаңағы компрессиялық шұлықтарды тағайындап жатамыз. Сонымен қатар дәрі, антиагреганттар деп айтамыз, кардиомагнил, аспирин сияқты тромбтың алдын алатын дәрілер тағайындап жатамыз. Осылардың барлығы жаңағы тромбтың алдын алатын шаралар. Және үлкен кісілер бар, мысалы бізде сахарный диабетпен ауыратын, атеросклерозбен ауыратын, қан қысымдары жоғары болып жүретін адамдарымыз өте көп, пациенттеріміз. Солардың бәрін міндетті түрде антиагреганттар ішу керек. Өкінішке орай оны барлық дәрігерлер тағайындай бермейді. Сондықтан жаңағы тромб болып асқынған кезде ғана біз көріп жатамыз. Сол үшін міндетті түрде, хотя бізге бір рет келген болса науқасымыз, біз ол кісіге сол дәрілер тағайындаған болсақ, осы көптеген тромбтың асқынуларын алдын алуға болады. Сіздер енді мынау квартальный ма, ашық есік күнін ұйымдастырады екенсіздер, бұндағы мақсат? Бұл енді мақсат ең біріншіден жаңағы халыққа ең бірінші тиімді жаңағы қолжетімді жасау үшін жасалып жатыр бұл клиникада. Екіншіден жаңағы тегін көрінеді ғой. Тегін көрінеді бұл жерде, тегін консультация алады біз ол жерден. Екіншіден жаңағы варикоздың жаңағы ауыру өте көп болып кетті ғой.
жаңағы мемлекеттік поликлиникаларға барады, ол үшін олар сосудистый хирургқа жазылу үшін 1 ай уақыты кетеді. Анда барады, терапевтке барады, терапевт оны ар жаққа жаздырады, сонымен 1 ай 2 айға нетіліп кетеді. Ал оларды созылып кетеді. Ал оларды мазалайтын жаңағы ауырсыну, жаңағы зуд дейді кейбіреулерінде. Кейбіреулер жылдан бері мысалға бәлен жыл мысалға қаралмай, енді бізді мысалға енді көбіне мынау интернет дейді ғой, интернет жүйесі арқылы танып жатыр, біреу жасатып туған туыстарын әкеліп жатыр бізге мысалға. Сол себепті осындай ашық күндерді жариялап осы клиникада шақырып, осындай жаңағы выявляемость дейді ғой. Ол бар біріншіден, біріншіден жаңағы халыққа тиімді, пайдалы қызмет көрсетуіміз ең біріншіден. Жаңағы алдындағыдай айтып кеткенде, Жанғали Мелдебековичтің бізде разрезсіз, жаңағы отасыз, наркозсыз жасалынады операция. Бұл жаңағы мынау лазерді флебология дейді ғой, қазір дамып жатқан. Соны осы Қазақстанда, осы елімізде дамыту үстіндеміз деп ойлаймын. Енді сіздерді көріп отырған көрушілер, көрермендер бұл тегін бе екен, ақылы ма екен деп те ойлауы мүмкін. Портал арқылы емделе ала ма? Әрине, өте орынды сұрақ. Көрермендеріміз үшін де өте қызық болар деп ойлаймын. Қазіргі таңда варикозды емдеу лазерлік емі деп айтамыз, иә. Ашық емі әрине мемлекеттік ауруханаларда тегін жасалынады. Ал лазерлік емі өте көп клиникаларда, жеке клиникаларда, бірақ барлығы ақылы. Және де ақысы да оның өте қымбат. Неліктен? Өйткені ол лазерлік болғаннан кейін ол жердің бәрі 1 рет қолданылатын лазер, 1 рет қолданылатын интродюсер деп айтамыз ғой. Барлық жаңағы кететін заттары 1 рет қолданылғандықтан және оны басқа елден бізге әкелінгендіктен қымбатқа түседі, сондықтан операциясы қымбат болуы мүмкін. Бірақ бізде мәмс аясында мемлекет міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру бар ғой, соның аясында тегін операция жүргізіп жатырмыз. Ол дегеніміз жаңағы аяғынан талай жылдан бері қиналып жүрген адамдар үшін бір үйдің бір асыраушысы болуы мүмкін да, мысалы аяғынан ауырып жүр, бірақ деген жаңағыдай ашық операция жата алмайды, өйткені ол жұмыс істемей қалса семьясын асырайтын адам керек. Сондай адамдар өте көп, соларға көмектесу мақсатында осы лазерлік емді мәмс аясында порталмен дейміз ғой, тегін емдеп жатырмыз. Мүлдем тегін. Жаңағы ауыратын ауру барады да өзінің емханасына барып, жолдама ала ма сіздерге? Иә, жолдама алғанда былай, біз осы ашық есік күнін ұйымдастырып жатырмыз, сауап қой ол деген. Құдай өзі қарасын деп айтамыз да, сауап қой. Адамдар бәрі бізге келсін. Аяғында кімнің аяғы ауырып жүр, бәрі келсін. Бәрін міндетті түрде тегін қараймыз. Ультрадыбыстық зерттеу жасап, тегін қарап және қана шегеміз. Егер кімге операция керек, сол жерде тегін жолдама жазып береміз емханасына. Сол қағазды өзінің емханасына апарса болғаны, сол жерден барлық анализдерін тапсырып, бізде жаңағы тағайындалған күні келеді. Операция Алла қаласа бір 30 минут, 1 сағатқа дейін ғана болып жатыр. Операциясын жасап, шұғылығын киіп, даже күнделікті өміріне орала берсе де болады. Жұмысын істей алады. Әрине, сол күні барып жұмысын істей берсе де болады даже. Қорытындылап жіберсеңіз. Және қанша бастаңыз? Ал енді міне бізді көріп жатқан құрметті көрермендер, варикозды ауруларыңыз болса, келіңіздер, қорықпаңыздар одан. Біздің консультацияға келіп, жазылып, көрініп, ары қарай сіздің варикозыңызды емдеуге біз дайынбыз. Қазақта жақсы сөз бар, ауырып еміз дегенше ауырмайтын жол ізде деген. Кез келген ауруды бастапқы сатысында, басталып келе жатқан кезінде емдеу өте жеңіл және асқынуларсыз. Сондықтан егер де аяқтарыңыз мазалап жатса, варикоздарыңыз шығып жатса, міндетті түрде бізге келіңіздер, қараймыз, тексереміз, көмектесеміз. Және де бұдан басқа да не дейді, сіздерге рахмет. Сіздерге рахмет, осындай сіздерде халық үшін өте пайдалы кругозорын ашатын көптеген программалар болсын. Ауырмаңыздар, ауырсаңыздар келіңіздер.